Сәлеметсіздер ма, құрметті көпшілік. Қазақта бір мақал бар. Ит тойған жерінде, ер азамат туған жерінде деген. Ер азамат болмасақ та бүкіл елге айтылған деп түсінемін. Мынау Нысанбек Төреқұлов деген жазушымыздың 100 жасаған бәйтерек деген Жамбыл Жабаев атамыз жайлы жазылған өте бір керемет кітабы былтыр қолыма түсті. Мен өзім осы Жамбыл қаласында, қазіргі атауы Тараз, Жамбыл облысының Жамбыл ауданында дүниеге келіп, кейінгі жылдары осы күнге шейін сол Жамбыл қаласында тұрып, өсіп, өніп, өмір сүріп жатқандықтан, осы кітаптан сіздерге бір жақсы әңгіме ұсынғым келіп отыр. Бұл кітаптың авторы былай дейді. Осы кезге дейін Жамбылдың ғұмырнамасы өнегелі өмірі сериясынан шыққан емес. 20 ғасырдың Гомері атанған қазақ халқының поэзиясының атасы 100 жасаған. Оның 85 жылын ақындық өнермен өткізіп, бүгінде өлең жырлары 50-ден астам шетел тіліне аударылған алып, ақын туралы толығырақ жазудың қажеттігі сезіледі деп жазған. Жамбыл Жабаевтың ақындық өмірі мен өлеңі, айтыс дастандары жөнінде көптеген ақын жазушыларымыз, белді ұлы адамдарымыз аз жазбаса керек. Бұл кітапта Жамбыл атамыздың туған жылынан бастап, туған кезеңінен бастап, бала күнгі неше жасынан бастап ақындық өнерді бастаған айтыс дастандары, небір шебір сөздері, өлеңдері, жалпы 100 жылғы өмірі жайлы эссе кітап ретінде жазылған екен. Айта берсе оның әңгімесі көп, жеке-жеке, кейінірек өздеріңізге ұсынамын. Ал бүгінгі кітапта дастандары жайлы қысқаша бір әңгіме айтқым келіп отыр, оқып бергім келіп отыр. Кезінде Жамбыл эпикалық дастан, қиссаларды мол жырлаған. Жамбыл жөнінде алғаш рет деректеме берген Шамғали Сарыбаев құрастырған терме атты жинағында Жамбыл жырлап келген дастандарды тізіп атаған. Олар Ерназат Бекет, Садыр патша мен Жамбыл патша, Шалтабай, Көрұғылы деп мысал келтіреді. Сол жинақта Жамбыл Көрұғылыны 15 күн жырлайды деп көрсеткен. Ал Жамбылдың көзін көріп, өз аузынан әңгіме өлеңдерін жазып алған Сапарғали Бегалин өзінің Сахара сандуғаштарында Жамбыл Майлықожаның қасында 3 айдай жүріп, Көрұғылыны үйреніпті деп жазады. Мен бала күнімде әкемнің библиотекасынан Көрұғылыны оқығаным бар, қазір есімде қалмапты, құлаққа таныс. Сол Көрұғылы дастанын Жамбыл тіптен ертеде 25 жастар шамасында жырласа керек деп жазған екен. Оңтүстік ақындары Майлықожа, Құлыншақпен кездескен жылдары үзінді етіп, үзік жыр түрінде кейбір бір бүтін дастан еткен сияқты. Жамбылға сол кездері кездескен ақын Серғазы Келімбетов естелігінде былай делінген. Тамыз айының тамылжыған қоңыр салқын бір кезі болатын, Сарбұлақтағы бозашының үйінде бір жыршы жыр айтып отыр дегенге барсақ, шапырашының ақыны Жамбыл екен. Ол Алатауды бөктерлей қоныстанған Дулат елін аралап, Қаратау жаққа бет алып шығыпты. Қасында өзіміздің Сауытбек және Бармақ деген ақын бар екен. Сауытбек мені тани кетті де Жамбылға. Серғазы деген ақын жігіт осы, жалаң аяқ кедей, әркімнің жылқысын бағат, өлең жырды тәп-тәуір айтады, өзінің баға ашылмай жүр деп таныстырады. Ақын болсаң бермен жақын отыр деп, ол мені икемдей түсті. Менде үн жоқ, Сауытбектің жанына отырдым да, оның жырын тыңдай бердім. Жамбыл түскі тамақтан кейін әуелі өзінің қалау термесін айтып шықты. Саурықты айтайын ба, сұраншыны ма, өтегенді ме, Көрұғылыны ма деп сұрайды. Тары бозаға қызара бөртіп алған көпшілік алдымен Көрұғылыны қалады. Жамбыл домбырасын бір әуенге келтіріп сабалап алды да,
қиссаны бастап кетті. Ертеде Түрікпеннің төрінде, Текежауміт елінде Бозайхан деген өтіпті. Ол бүкіл әлемді өзіме қаратсам деп ойлайтын қатал да қазымыр жауыз хан болыпты. Оның бұл мінезі еліне жайсыз тиіпті. Өзінің қызметкер құлдарын сарайдың сәнін бұзасың деп жазалап, зынданға тастатыпты. Бір күні 5-6 құлды дарғасып жатқан кезде, айы күніне жетіп отырған кіші әйелі Күлжазира келіп, бұл бейшараларға тиме деп наразылық білдірген. Хан қаһарын төгіп, айсап, тегіңе тартайын дедің бе, деп оны да дарғасып, тау арасындағы құлдар зиратына апарып тастатқан екен. Күлжазира кедей диханның қызы еді. 13 жасқа толғанда 70-тегі Бозайхан оны еріксіз тоқалдыққа алып кеткен екен. Оның әкесі Шалбейбақ қызынан айырылып, жылап-жылап қала берген. Осы жерге келгенде Жамбыл әлқисса деп бір тыныстап алады да, тағы да ілгері жосылды. Көрде жатқан ана батпандай ұл тапты. Қыдыр Ильяс 40 шілтен жәрдемші болып, өлген ананың қос емшегінен сүт шығып, бала өсе береді. 1 жастан асқан соң көрдің тесігінен далаға шығып ойнап жүрді. Күндердің бірінде боз биесін жоғалтып іздеп жүрген баланың нағашысы Бабалы жылқышы көрдің айналасынан баланың ізін көреді. Тағы бірде тыр жалаңаш бала зыр жүгіріп қашып зиратқа кіріп кетеді. Бабалы аңдумен болады. Бала шапқан атқа жеткізбей қашып құтыла береді. Енді нағашысы өрік, мейіз, алма келіп, біртіндеп төгіп, өзі тау арасында аңдиды. Не керек, ол баланы ұстап алып, ауылына келеді. Бір кейуана ақ ешкінің сүтін беріп асырайды. Көрді туған балаға Көрұғылы деп ат қойылады. Бабалы оған еменен садақ ip беріп, мергендікке батырлыққа баулиды. Ол өсе келе насат батыр болады. Көрұғылы бір күні аң аулап жүріп, Күйген тауынан 40 жігітке кездесті. Ол әр ұлттан бас құраған сарбаздар екен. Көрұғылы күш сынасып, бәрінде жеңеді. Олар өзара дос болып, жауына бірге аттанды. Көрұғылыны кейін Иран шахында кеткен әкесінің кегін қайтарды. Талай ерліктер жасап, елін шапқыншы жаудан қорғап қалады, деп үлкен қиссаны осылай бастап, ары айта береді екен. Міне қысқа болса да нұсқа Көрұғылы жайлы мағлұматты керек болар деп ұсынып отырмын.